Түркістан облысы, Мақтаарал ауданы, номер 22-ші Қасым Аманжолов атындағы жалпы білім беретін мектеп коммуналдық мемлекеттік мекемесі, бесінші сынып оқушысы Бурибаева Кәусар, сынып жетекшім Муташева Гүлнұр. Мағжан Жұмабаев, «Сен сұлу». Білем анық, жанға жайлы май сұлу, жарқ-жарқ еткен майда найзағай сұлу. Қызықты орман, көңілді еркін кең дала, күміс табақ көкте жүзген ай сұлу. Кешкі ескен жібек жылы жел сұлу, хош иісті түрлі түсті гүл сұлу. Әдемі аспан төбедегі көк шатыр, асқар тауы, дариясымен жер сұлу. Сылқ-сылқ күліп сылдыр қаққан су сұлу, көлге қонып қаңқылдаған қу сұлу. Бейне айнадай жарқыраған айдыннан күн шығарда көтерілген бу сұлу. Шаңқай түсте өткір алтын күн сұлу, жымыңдаған жұлдыздармен түн сұлу. Толып жатыр дүниеде түрлі сұлу, бәрінен де маған, сәулем, сен сұлу.